А, брат. Бля. Сен Ербол емессің ба? Жоқ. Серьезно? Серьезно, қатын Ербол, брат. Ербол емессің ба, не? Жоқ. Кім есімің сен? Сұлтан мен есімім. Сұлтан? Иә. Бля. Ербол деп айтты ғой сен, брат. Кім айтты Ербол? Бля, Ербол деген жігіт келеді, баллон кесесінде жалдаған ғой балаларын. Болмай, қатын Ербол, брат. Бля. Ербол емес па сенің есімің? Жоқ. Кім есімің? Сұлтан деп отырмын. Сұлтан? Иә. Ё-моё. Да, не істейміз енді? Бля, братан, бір жаққа кетіп бара жатырмын ғой. Ё-моё, қайда кетіп баратсың? Бір кісі күтіп алды ғой Алматы. Алматы. Ё-моё. Енді не істейміз енді? Ербол емес деп, блин, Сұлтан ба не? Просто Ербол деген жігіт келеді, аудимен келеді деген ғой. Сен деп ойлап қалдым да. Брат, реніш болмасыншы, брат. А? Енді не істейміз мынаны? Білмеймін, брат. Бля. Брат, мен жүре берейін онда. Иә? Ренжіме, иә? Сұлтан. Ренжімейсің ба? А? Ренжімейсің ба? А? Түсінбедім. Бара берсе ол. Ренжімейсің ба? Қанша айлық аласың өзің? Стройкада істеймін ғой. Стройкада қанша айлық аласың? Ай, әрқалай ғой, мысалы, айына 200 шығады, 100 шығады. Е-май. Брат, не бар, ренжімейсің ба? Тоқташы, брат. Брат, тоқташы. А, камераны көрдің ба? Пранк қой бұл. Ой, бля. Ренжіме, иә, тоқта, бауырым, тоқта. Ренжіме. А, ризамын, брат. Мына, брат, сен дөңгелегің қанша тұрады, айтшы. Білмеймін, енді бір адам, мысалы, ана дөңгелекті алдым кеше. Аха. Қанша қалдың, ай? В общем, барлығы 6000 теңге болды. Ал бір дөңгелек па? Міне қара. Мына дөңгелегіңе біреуіне 10 000. Мына дөңгелекке. Дұрыс па? Мына тағы да 10 000 саған. А, дешевле. Ал деші ма? Тағы 10 000. Жоқ, Бар, болды. Қанағат та керек қой, брат. Қанағат керек па? Иә. Я сен бүйт, сен стройкада жүрсің, қолды қарашы. Қолды қарашы, міне. Қолын қарашы, не кідік. Мына тағы 20 000 саған, бауырым. Қазір дөңгелегіңді өзіміз ауыстырып береміз. Тағы да дұрыс па? Тағы да 10 000 ал, бауырым, саған. Братан, болды. Ал, ризасың ба? Реніш жоқ па? Красавчик. От души. Қалдай, молодец. Мен дауысым естіліп тұрған шығар. Қандай мәрт жігіт, қараңыздаршы. Еш сөзге келген жоқ. Жарайды, жүре берші дейді. Міне. Болды. Красавчик, бауырым. Аман бол. Қазір анау не қылып, өзіміз не қылып береміз. Сен шығып кетесің ғой былай қарай. Жете ма? Болды, 40 000 аз емес па? Тағы, точно? болды. Иә, Осы красавчик. өзі ұялып тұрмын. Алла разы болсын. Брат, мә. Толтырып, жоқ, толтырып менің атымнан бензин құй. Разысың ба? Болды, братан, рахмет. Алла разы. Просто бір көңіл күйіңді түсірмейін деп жатқаным ғой сенің. Все, все, все. Е, брат, от души.